Алматы облысында ірі магистральдар салынып жатқанымен ауылға қатынайтын жолдардың сапасы сын көтермейді. Жаркент қаласы мен Шолақай елді мекен жалғайтын 16 шақырым жол ширек ғасырдан бері жөндеу көрмеген. Өкініштісі сол, онсыз да қараусыз қалған жолды Батыс Еуропа Батыс Қытай халықаралық дәліз құрылысы кезінде ауыр техникалар жолып әбден тоздырып тастаған. Жол азабын тартқан ауыл халқы арнамызға хабарласып, мәселені шешуге көмектесуімізді сұрады. Шолақай тұрғындарымен өңірдегі тілшіміз Қуаныш Қанатұлы тілдесіп келді. Жаркент пен Шолақайға қатынайтын тұрғындардың көліктері мына жолға шыдас бермей әбден тозып бітті. Сондықтан ауыл тұрғындары үшін қалаға осында есек арбамен қатынаған әлдеқайда тиімді. Сұрықсы жолдың азабын тартып жүргендердің бірі такси жүргізушілері. Олардың айтуынша, үлкен жүк көліктері 4 жыл бойы осы жолмен жүріп, астан кестенін шығарып жіберген. Көлігімізбен семьямызды асырап отырмыз. Шыны керек, тең жарты тапқанымыз осы запчасқа кетеді, ходовкамыз кетеді. Бір жасағанын 2 айға жетпейді. Сонымен айтып жеткізіп отырмыз. Құрылысшылардың жол саламыз деп екінші жолды бүлдіргеніне ауыл тұрғындары да өкпелі. Қазір Жаркент қаласынан шыққан көліктің бәрі Батыс Еуропа Батыс Қытай магистраліне жету үшін ауыл ішімен жүреді. Көлік күні түні тынбайды. Шолақайлықтар енді қауіпсіздіктер үшін алаңдайды. Екі адам өлді. Біреуі кішкене бала, біреуі 40 жастағы бір әйел, семьялық әйел өлді. Міне. Сол жолдың несінен өліп кетті. Енді жарайды, олар кетті енді. Бірақ ешқандай содан кейін өзгеріс болмай жатыр. Енді олар кетті деп ақсақал жол төсеген мердігерлерге кейіп отыр. Жөні бар. Өйткені құрылыс компаниясы әуел баста бұзылған жолдарды жөндеп береміз деген кепіл хатта қалдырған. Бірақ жұмысын бітіріп, ешқандай міндеттемелерін орындамай, ізім ғайым тайып тұрған. Қазір олармен облыстық автомобиль жолдары басқармасы соттасып жатыр. Қорытысы шықпағасын, ешқандай не болмасын, біз уже екінші сотқа беруге мәжбүр болып отырмыз. Енді екінші сотты ұтып алатын шығармыз деп ойлап отырмыз. Бірінші сотты ұттық қой. Олар қашып кетіп тұрғанда ұстап алып, соны жөндеткізу керек. Мердігер кәсіпорын бір Шолақайдың жолын ғана емес, облыстық маңызы бар бірнеше бағытта 30 шақырымнан астам жолды ойран еткен. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.